Құрметті оқырмандар, мен бүгін Сержан ағайдың, Сержан Баширов ағайдың үйінде қонақтамын. Қазір Сержан ағайдың коллекциясын көріп жатырмыз. Осы жерде бір керемет, мінекей, сәукеле бар екен қазақтың. Бұл қай жақтікі дедіңіз? Марқакөлдікі? Бұл Шығыс Қазақстанның Марқакөлде бір апаның сандығында көп жыл сақтап отырған жерінен алып, осы 90, 80-ші жылдардың аяғында, 90-шы жылдар. Сол. Мінекей. Жақыннан көрсетейін сіздерге. Мінекей, бұл енді сәукеле деген сақталы өте аз. Қазақстанның музейлерінде де бір екі дана ғана кездеседі. Мына жерде, мінекей, қараңыздар, мына қол кестелері, сәукеленің желегі, міне, жығасы бүкілдей қол кестеменен тігілген. Мінекей, керемет.